Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. 2021 жылы еліміздің 700 мың азаматы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы салымдарының бір бөлігін алады. Бүгін жолдауда президент осындай пәрмен берді. Сонымен қатар, үкімет келер жылы аңсаған сәби бағдарламасын іске қосуы тиіс. Себебі бала сүйе алмай ажырасып жатқан жұптар көп. Ал дәрігерлердің еңбек ақысы 2023 жылға қарай орташа жалақыдан 2 есе көп болады. Қорған Төреқожа жолдаудың әлеуметтік бағыты бойынша сөз саптайды. Келесі жылы ел бойынша 700 мың азамат зейнетақы қорындағы салымының бір бөлігін ала алады. Сөйтеді де бұл қаражатты емделуге, үй алуға яки қаржы компанияларына сала алады. Үй дедік қой, жолдауда баспанаға қатысты да азайтылмады. Қаржыны үй құрылысына ғана емес, жалдамалы баспананың төлем ақысын субсидиялауға да бөлген жөн. Бұдан не пайда? Бұдан пайда осы субсидиялаудың арқасында халықты баспанамен қамту бір жылда 10 есеге артады. 100 мыңнан аса отбасы мемлекетті қолдауға ие болады. Мұны реттеуге Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жанындағы отбасы банкі жауапты болады, деді президент. Сөзін сабақтай келе мемлекет басшысы Нұрлы жер бағдарламасын сынады. Медленно реализуется программа Нұрлы жер. Нұрлы жер бағдарламасы баяу жүзеге асып жатыр. Оның сылбырлығы аумақтарды абаттандырумен байланысты. Себебі заң бойынша үй салу үшін жер, су мен электр желісі тартылған соң ғана беріледі. Жеке үйлерге ерекше көңіл бөлу керек. Үкімет пен әкімдіктер жер үйлерге арналған аумақтарды қажетті коммуникациямен қамтамасыз етуді жылдамдатуы тиіс. Бұл істі мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асыруға болады. Осы проблеманың шешілуін депутаттар жіті назарда ұстағаны жөн. Үйді айттық. Енді осы үйдің іші жанға толсын деген халықпыз ғой. Балалы үй базар деп жатамыз. Біздің елде әрбір 6-шы отбасы нәресте сүйе алмай отыр. Ақыры талай жоптың дәм тұзы жараспаған. Қайтпек керек, балалы болудың баламалы жолы бар ма? Жасандырықтандыруға иек артамыз. Сондықтан президент 2021 жылдан бастап үкіметке аңсаған сәби бағдарламасын жүзеге асыруды бұйырды. Жасанды ұрықтандыруға бөлінетін квота санын 7 есеге ұлғайтып, 7 мыңға жеткізуді міндеттеді. Ақ жолтай ақпар, ақ халаттылардың еңбек ақысы өседі. 2023 жылға қарай дәрігерлердің айлығы орташа жалақыдан 2 есеге көп болады. Тағы бір мәселе медициналық инфрақұрылымды дамыту. Жыл соңына дейін еліміздің аймақтарында 13 жаңа жұқпалы аурулар ауруханасы салынады. Ал 2025 жылға қарай денсаулық сақтау саласына арналған 20 заманауи көп салалы нысан пайдалануға беріледі. Отандық фармацевтиканы дамыту уақыт талабы. Мұны індет кезінде анық аңғардық. Барлық негізгі дәрі дәрмек пен медицина бұйымдары өзімізді өндірілуі тиіс. Қанша дегенмен бұл ұлттық қауіпсіздігіміз ғой. Президент келесі жылдан бастап осы бағытта нақты нәтиже күтетінін айтты. Әлеуметтік саланың тағы бір басты бағыты білім емес пе? Бұл жүйенің кем-кетігі бары жасырын емес. Қашықтан оқыту ісі бізде көңіл қуантпайды. Білім беретін бірыңғай платформа жоқ. Әсіресе карантин уақытында ата-аналар мен ұстаз қауымы абдырап қалды. Мұғалімдер, оқушылар және ата-аналар күндіз-түні WhatsApp-тан бас көтермейтін болды. Толыққанды оқу үдерісі үшін қажетті барлық функциялары бар бірыңғай онлайн білім беру платформасын шұғыл әзірлеу қажет. Дегенмен сапалы білім алу үшін әдеттегідей сабаққа қатысып, мұғалімдермен және сынып тастармен араласудың орны бөлек. Сондықтан санитарлық талаптарды сақтай отырып, білім алудың қалыптасқан дәстүрлі тәсіліне қайта көшудің тәртібін әзірлеген жөн. Бұл әсіресе мектептер үшін маңызды. Президент айтты, балалар қай жерде тұрса да, қандай тілде оқыса да сапалы білім алуы керек. Себебі біздің болашағымыз жастар ғой. Жә, осы білім саласындағы басты мәселенің бірі ұстаздар жалақысының аздығы. Биылғы жолдауында да мемлекет басшысы педагогтардың еңбек ақысын өсіруге тағы да жекелей тоқталды. 2021 жылдың қаңтар айынан бастап мұғалімдердің айлығы 25%-ке ұлғаятынын атап өтті. Жалпы жалақы алдағы уақытта да арта береді. Бұл мақсатқа алдағы 3 жылда бақандай 1,2 триллион теңге бөлінбек.
жолдаудың әлеуметтік бағытына қатысты бір түйін осы. Қорған Төреқожа, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Мемлекеттік басқару қызметіне жастар жиі тартылып жатыр. Олар әлеуметтік саланың әр санатында жүр. Билік қоғамның даусын естіп, өз міндетін жоғары деңгейде атқаруға мүдделі. Бірақ әлеуметтік саясатты экономикасыз дамыту мүмкін емес дейді парламент мәжілісінің депутаты Бейбіт Мамыраев. 21-ші жылға дейін әлеуметтік салаға 1 триллион теңге бөлінеді. Ол дегеніміз әлеуметтік сала, әлеуметтік саладағы саясат сол бұрынғыдай дамып, пенсиялар, пособиялар барлығы уақытында төленіп отырады. Ол деген мемлекетіміздің бүгінгі деңгейін көрсете біледі. Мемлекет кәсіпкерлердің қарыздан құтылуына көмектеседі. Президент елге жолдауында осылай деді. Қазір шағын және орта бизнес өкілдері шығынға белшесінен батып отыр. Тіпті банктен алған берешегін қайтара алмай жатқандар бар. Мемлекет басшысы енді оларға арнайы субсидия бөлінеді деді. Яғни несиенің бір бөлігін төлеп береді. Билік неліктен мұндай қадамға барғалы жатыр? Дастан Сейілханұлы айтып берсін. Күнгейдегі шаруалар күйініп отыр, жүгіреккен, бітік шықсын деп барын салыпты, бірақ судан тарыққан көрінеді. Тоғаны бос болған соң жеміс бермеген, әне шетінен қурап жатыр. Тумағасын жұрттың бәрі қайтып есігеді, қазір ексіз отыр, еккендерін бәрі қурап отыр. Жоңышқа болсын, жүгері болсын, қурап, сөйтіп ешнәрсе істей алмаймыз. Қанша жыл болды? Қанша мәрте шықтық қой өзі? Ешқандай қозғалыс жоқ. Қатырамыз дейді ғой, қатырған түгі жоқ. Егін екпек түгілі бақшаға тұқым салудың өзі мың болды деген шаруалар ауыл басшысына талай барған. Арыққа су жібер деп талапта қойыпты, бірақ әлгі шендінің мәселені шешетін түрі жоқ. Құлағы бітеу болды ма дейсің, айтпесе ауылдастың айтқанын әлде қашан естейтін кезі болды емес пе? Бұлар ұғып болам дегенше мәселе Ақордаға жетіп үлгерген. Технологиялық тұрғыдан ескірген суару жүйесі үлкен кедергі келтіріп отыр. Судың 40% далаға кетіп жататын кездері болады. Онсыз да су тапшылығының зардабын тартып отырған еліміз бұған жол бере алмайды. Осы саланың нормативтік құқықтық тұрғыдан реттелуін қамтамасыз етіп, заманауи технологиялар мен инновацияны енгізу үшін экономикалық ынталандыру шараларын әзірлеу қажет. Шаруалардың ашынып сөйлейтіні бар. Егінді егу де оны ору да бас қайғы болып тұр емес пе? Сосын қамбаға салғанын нарыққа шығару тағы азап. Ешкім сөресіне қойып бермейді. Сеңдей соғылысып жүретіні сондықтан. Президент осындай былық болмау үшін кооперация құру керек деді. Басы бірікпеген жеке қосалқы шаруашылықтар шын мәнінде өлместің күнін көріп отыр. Бұл ретте сапалы әрі мол өнім өндіру, үздіксіз тауар жеткізу туралы сөз қозғаудың өзі орынсыз. Бәсекеге қабілетсіздік пен импорттан арыла алмай отыруымыздың себебі де осыда. Кооперация кезінде жер және басқа да мүлікке қатысты барлық құқықтар сақталады. Кооперация шаруашылықтарға шикізат сатып алу, өнім өндіру және оны сатуды ұйымдастыру барысында күш жұмылдыруға мүмкіндік береді. Шаруалар біріге білсе ғана толайым табысқа кенелет, әйтпесе арадағы делдалға желіне бермек. Бұған жол бермеу үшін елде азық түлік қоймалары салына бастаған. Соның бірі Қарағанды облысында бой көтеріп еді, былтыр президент барған. Шаруалар өз өнімін осындай қоймаға алып келеді, ал тұрғындар тікелей сол жерден алып кетеді. Делдалға ақша төлеп керек емес, арада алып сатар болмаған соң өнім бағасы да арзан болады. Ауыл еңбеккерлерінің ауыр жұмысы тым арзан бағаланады. Бұл жасырын емес. Табыстың басым бөлігіне алып сатарлар кенеліп жатады. Сондықтан субсидия және салық жеңілдіктерін беру бағдарламалары аясында ауылдық жерлердегі кооперацияны ынталандыру үшін тиісті шаралар топтамасын әзірлеу қажет. Елімізде ет, жеміс жидек, көкөніс, қант, бидай, майлы дақылдар, сүт өнімдерін өндіру және өңдеу үшін 7 ірі экожүйе қалыптастыруға болады. Балық шаруашылығына да ерекше мән берген жөн. Салада қордаланған мәселе көп, солардың барлығын жүйелі түрде шешу керек. Ол үшін президент агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың 5 жылдық жоспарын әзірлеуді тапсырды.
Анығында ауыл шаруашылығы саласының адымын алшаңдатпаса болмайды. Қазір қаралтынға қарап отыратын кез емес. Мұнайды ендігіде ешкім керек етпеуі мүмкін. Сондықтан шикізатты сыртқа шығарумен ғана шектеліп келген біздің ел бұдан былай өңдеу өнеркәсібіне де жете мән беру керек. Өңдеу өнеркәсібін дамытудың қағидаттарын, мақсаттары мен міндеттерін белгілейтін өнеркәсіп саясаты туралы бірізді заң жыл соңына дейін әзірленуге тиіс. Өнеркәсіпке қолдау көрсетудің нақты шараларын да жетілдіру керек. Бізде жүйелі әрі бір тұтас ұстаным жоқ. Соның салдарынан сансыз көп жобаға қаражатты ысырап етіп отырмыз. Қазір еліміз 180 өнім түрін шығарады екен, бірақ іргедегі мемлекеттердің әлеуеті бізден әлде қайда жоғары. Көштен қалып бара жатқанымызды ұғатын кез әлде қашан жеткен. Қамдану керек, құр отыруға болмайтынын қауіпті індет көрсетіп берді. Шағын және орта бизнес тұралап қалды, кейбірі жұтылып тынды. Мемлекет қол созбаса, қалғаны да құрдымға кеткелі тұр. Для преодоления негативных экономических последствий были предоставлены налоговые послабления более 700 тысячам предпринимателей. Карантин кезінде шағын және орта бизнес өкілдеріне мемлекет тарапынан қолдау көрсетілді. 700 мыңға жуық кәсіпкер салықтан уақытша босатылды. Қарыздарын кейінге шегердік. Сонда да көп адам қиын жағдайда қалып отыр. Кәсіпкерлер банктен алған берешегін қайтара алмай отыр. Рас, қарыз қамытын киген кәсіпкер көп. Енді солардың несиесін жабуға мемлекет көмектеседі. 6%-бен субсидия бөледі. Бұл үлкен қолдау. Ұлттық банк зардап шеккен секторларда шағын және орта бизнес үшін айналымдағы қаржыны толықтыру бойынша арнайы бағдарламаны жүзеге асыруда. Бұдан бұрын оның іске асыру биыл аяқталады деп ескерілген еді. Қазіргі дағдарыс жағдайында аталған бағдарламаның күшін 2021 жылдың соңына дейін ұзартуды және оның ауқымын кеңейтуді тапсырамын. Осы мақсаттарға қосымша 200 миллиард теңгені қарастыру керек. Осы орайда бағдарламаның жалпы көлемі 800 миллиард теңгеге дейін жеткізіледі. Бизнесі барға билік неге болса берет дейтін шығар. Әуелде салықтан босатты, қазір қарызын жабуға көмектескелі жатыр деген ой кейбір адамды мазалайтыны анық. Осыны бізге экономист түсіндіріп берді. Шағын және орта бизнес бұл адамдарды жұмыспен қамтудың жолы. Сондықтан біз әрқашан оларға жәрдем де береміз, субсидия де береміз, жаңағы салықтан да шегертіреміз, несиелерінде кейінгі сұра береміз. Осыны мынау жолдауда президентіміз өте үлкен көңіл бөліп айтты. Бірақ бұны кім анықтайды? Мынаған береміз, мынаған бермейміз бе? Бізге өкінішті жаңа айттым ғой, мемлекеттік меншіктегі кәсіпорындардың үлесі 55%. Солар көбіне жаңағы сол мемлекеттің бюджет жаңағы субсидиялар жәрдем болғаннан кейін бірінші орында оларға беруге жаңағы қалай десем оңайырақ болып тұрады. Сондықтан олар көбірек алып кетеді де, ал мынау әлеуметтік мәселелерге келетін өзінше жұмыс істеп жүрген шағын бизнестер біраз қиналады. Елде жұмыссыздық белең алмасын десең, шағын және орта бизнестің өзегін талдырмау керек. Сол себепті мемлекет бұларды қызғыштай қорғайды. Енді кәсіпкерлердің жұмысын жөнсіз тексергендер анықталса, кешірім болмайды. Президент мұны соңғы рет ескертті. Дастан Сейілханұлы, Болат Абдуллин, Хабар 24. Құқық қорғау жүйесін жаңғыртып, полиция институтын халықаралық стандарттарға сай жетілдіру керек. Медицинаны дамытып, кибербуллингпен күресу қажет. Мемлекет басшысы өз жолдауында заң және құқық саласын реформалаудың бірнеше жолын ұсынды. Полиция, прокуратура мен соттың қызметін жіктеп, әрқайсының міндетін нақтылап берді. Ең бастысы адам құқығын қорғау деді президент. Адамдарды қудаламайық, қорғайық деді мемлекет басшысы. Жазығы жоқ жандар зардап шекпес үшін тергеу жұмыстары сапалы, прокурорлық қадағалау мен сот шешімі әділ болуы тиіс. Ал қылмысы дәлелденген адам ғана тиісті жазасын алады. Сондықтан құқық қорғау саласын халықаралық тәжірибеге сүйеніп реформалау маңызды. Однако в работе правоохранительной системы құқық қорғау жүйесінің жұмысында ескіліктің сарыны жойылмағандықтан тек айыптау жағы басым. Азаматтардың негізсіз қылмыстық қудалауға түскен кездері болды. Қылмысты анықтаған жедел уәкіл мен процессуалды шешім шығаратын тергеуші бір басшыға бағынады. Ал оған қылмысты жылдам ашып сотқа жіберу маңызды. Алайда көрсеткіш қоямыз деп азаматтардың құқын тапты, бостандығын шектемеу керек. Прокурорлық қадағалау болса ылғи кеш іске асады. Олар іспен сот алдында ғана танысады. Саланы модернизациялау керек деген президент жұмыстың үш сатылы үлгісін ұсынды. Полиция күдіктілерді анықтайды, айғақ заттарды жинақтайды.
Прокурор дәлилдер бойынша тәуелсіз баға берет. Оның міндеті адамның құқығын қорғау. Ал сот жан-жақты қарап, әділ шешім шығару тиіс. Яғни аталған үш құрылым өз қызметін сапалы жүргізсе, құқық қорғау саласына халықтың сенім артады. Әрістің артында адам тағдыры тұр деді мемлекет басшысы. Заң үстемдігі орнықпаса және азаматтардың қауіпсіздігіне кепілдік берілмесе, әлеуметтік экономикалық дамудың бірде-бір міндеті табысты жүзеге асырылмайды. Халық үніне құлақ асатын мемлекет бұл шын мәнісінде әділетті мемлекет құру тұжырымдамасы. Азаматтардың мәселелерін тыңдап, көріп қана қою жеткіліксіз. Ең бастысы дұрыс және әділ шешім шығару қажет. Президенттің айтуынша, қылмыстық және қылмыстық процессуалдық заңнаманың тұрақтылығын қамтамасыз ету маңызды. Оны жиі түзету мен өзгеріс енгізу құқықты қолдануға кері ықпал етеді. Біркелкі тергеу және сот практикасын жасауға мүмкіндік бермейді. Ал полиция халыққа жақын болуы тиіс. Әсіресе учаскелік инспектор тұрғындармен ашық диалог құра білуі керек. Осы орайда кадр сапасын арттыру маңызды. Следует законодательно повысить статус участкового инспектора. Учаскелік инспектордың мәртебесін заңнамалық тұрғыда көтеріп, оған нәтижелі жұмыс істеу үшін мүмкіндік беру керек. Ол азаматтарға таныс, қолжетімді және беделді болу керек. Азаматтардың құқын белсенді түрде қорғауы тиіс. Құқық қорғаушылардың өзі құқық бұзбау үшін полиция кеңсесіндегі жұмыс ашық болуы керек. Яғни қызметтік бөлмелерге бейне камералар орнатып, бақылауды күшейту керек. Жемқорлықпен күрес тоқтамайды. Керісінше жемқорларға жаза күшейеді. Кәсіпкерлердің жұмысына кедергі келтіргендер заң алдында жауап береді. Мемлекет басшысы мемлекеттік бақылауға балама ретінде қоғамдық бақылау институтын қолдап, тиісті құқықтық негіз қалыптастыру керектігін айтты. Сыбайлас жемқорлыққа қатысты қылмыс жасағандарға шартты түрде мерзімнен бұрын босату шарасы қолданылмайды. Жемқорлықпен ұсталғандардың мемлекеттік қызметте және квазимемлекеттік секторда жұмыс істеуіне өмір бойы тыйым салатын қағида қатаң сақталуы керек. Біз сыбайлас жемқорлық деректері туралы хабарлаған адамдарды заң жүзінде қорғайтын жүйе қалыптастыруымыз қажет. Сегодня президент сказал, что любой президент айтқандай, кәсіпкерлікке негізсіз араласу, кедергі келтіру ауыр қылмыс түріне жатқызылатын болды. Бұл шағын және орта бизнестің жаңа серпінмен дамуына жол ашады деп ойлаймын. Адам саудасымен айналысқандар, біреуге зорлық зомбылық көрсеткендер тиісті жазасын алуы керек. Президент соңғы уақытта кибербуллингтің құрбаны болған балалардың көбейгенін айтты. Жалпы 21 елде жасөспірімдерді ғаламтордағы қысымнан қорғайтын заң бар. Ал біздің елде нақты статистикада жүргізілмейді. Болжам бойынша әрбір 5-ші бала зардап шегеді. Ата-аналар бұл мәселеде енді жұмыс басшылығына байланысты, басқа жағдайларға байланысты назардан тыс шығарып алды. Соған байланысты осы интернет желілері арқылы жасалатын қылмыстар саны қазіргі таңда көп артып кетті. Соның ішінде мынау алаяқтық, басқа да мынау интернет желісі арқылы түрлі зорлық-зомбылық оқиғаларда орын алып жатыр. Құқық қорғау саласындағы өзекті мәселелерді тізіп, алдағы мақсат міндеттерді айқындап берген президент медиацияны дамытуды тапсырды. Сондай-ақ, сот саласына білікті мамандарды тартып, кадр сапасын арттыру қажеттігін айтты. Ал ішкі істер министрлігінің құрылымы қажет емес функциялардан босатылып, қызметі қайта қаралады. Табиғи және техногендік апаттардың жиі болуына байланысты төтенше жағдайлар министрлігі қайта құрылады. Ақсәуле Байменшина, Болат Абдуллин, хабар 24. Шымкентте жаңа оқу жылы Абай өлеңін оқумен басталды. Шаһардағы барлық мектепте ұйымдастырылған акция ұлы ақынның 175 жылдығына арналды. Қалада 1000-ға жуық кезекші сыныптар ашылды. Онда 1-ші сыныпқа баратын 14 мыңнан астам бала білім алады. Қалған 10 мыңдай бүлдіршін 1-ші 90-ды үйде отырып оқиды. Биылғы жаңа оқу жылы Шымкентте 222 мың оқушы мектепке барды. Оларды алғашқылардың бірі болып қала әкімі Мұрат Әйтенов білім күнімен құттықтады. Шаһар басшысы онлайн режимде оқушыларға сәттілік тілеп, жаңа оқу жылын ұлы Абайдың өлеңімен бастады. Осылайша ақынның 175 жылдық мерейтойын барлық мектепте кең көлемде атап өту түсін. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Білім күні 1-ші сыныпқа баратын балалар үшін ерекше мереке. Биылғы жаңа оқу жылы көп мектептерде салтанатты жиын өтпегенмен кейбір білім ошақтарында алғашқы қоңырау соғылды. Мәселен, биыл шаһардағы нөмір 80-ші мектептің табалдырығын 450 бала алғаш рет аттады. Олардың кейбірі ата-аналардың қалауы бойынша мектепте білім алады.
40 минуттан 2 сағат білім алады. Содан біз кезек сыныптар аштық. Яғни бір сыныпты 2-ге бөліп оқытамыз. Бала саны 15-тен аспауға тиіс. Санитарлық талаптарды ескере келе біз расписание құрдық. Ал 2-ші класстан 11-ге дейін қашықтан онлайн түрінде оқитын болады. Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтемовтің айтуынша, шаһардағы 172 мектептің барлығы жаңа оқу жылына дайын. Барлық мектептер интернетке қосылған, ал мұғалімдер IT сауаттылық курсынан өткен. Сонымен қатар білім беру мекемелерінің қоры жақында аз қамтылған отбасының балаларына берілген 36 мың компьютермен толықты. Жандушмабек, Рауль Ғабитов, хабар 24, Шымкенттен. Білім күніне орай КПО компаниясы Оралда эстетикалық бағыттағы жалпы білім беретін мектепті пайдалануға берді. Заманауи 3 қабатты кешен қаладағы жаңа аудандардың бірінде салынды. Бұрын 3 ауысымда оқитын балалар енді жаңа мектепте әдеттегі 2 ауысымда білім алатын болады. Жаңа мектептің құрылысы бұл 3000 тұрғыны бар жаңа шағын ауданның инфрақұрылымын дамытуға жасалған тағы бір қадам. Енді эстетикалық бағыттағы мектеп гимназия осы жерге көшеді. 26 жыл бұрын ашылған мекеме осы күнге дейін бұрынғы балабақша ғимаратында орналасқан еді. Қазір оның жеке кітапханасы, спорт залы, асханасы бар. Сынып бөлмелері барлық қажеттіліктермен жабдықталған. Балалардың логикалық ойлау қабілеті, зертханалық жұмыс, практикалық жұмыс жүргізуіне байланысты интеллектум кабинеті, цифрлық лаборатория, цифрлық технология кабинеттері, робототехника кабинеттері. Осының бәрін қолданған кезде біздің балаларымыздың өмірлік құзыреттілігі артады деп есептейміз. Қарашығанақ Петролиум Оперейтинг компаниясы әрқашан әлеуметтік жобаларға белсенді қатысады және COVID-19-ға қатысты жағдайға қарамастан біз оны жалғастырамыз. Бұл біздің республика алдындағы әлеуметтік жауапкершіліктің бір бөлігі. Компания жергілікті ауруханаларға көмектеседі және ұзақ мерзімді болашақта білім беруді қолдайды. Біз бұл жобаны жаңа оқу жылына дейін аяқталғанына қуаныштымыз. 450 оқушы шығарналған ғимараттың аумағы 4,5 шаршы метр. Қазір мектепте 25 кезекші бастауыш сыныптары құрылды. Олар үшін күндізгі режим ұйымдастырылған, яғни ыстық тамақ беріліп, үй тапсырмасын орындайды. Сондай-ақ мектепте сурет салу, би билеу, музыка, спортпен айналысуға болады. Мектеп тарихында тұңғыш рет қазақ тілінде оқытатын сыныптар ашылды. Денсаулық сақтау және білім беру объектілері КПО компаниясы әлеуметтік бағдарламасының басым бағыттары болып табылады. Гүлмира Әбішева, Ботагөз Базарбаева және Қанат Махмутов, Орал, хабар 24. Атырау облысына қарасты Құрманғазы ауданында тұрғын үй бағдарламасы қарқынды жүріп келеді. Былтыр 180 адам баспаналы болса, 42 айында тағы 60 пәтерлік үй пайдалануға беріледі. Алдағы 3 жылда 600 отбасы баспаналы болады. Аудан тұрғындары үшін өзекті проблемаға айналған ауызсу мәселесі жыл аяғына дейін шешімін табады дейді жергілікті билік басындағылар. Ал ауданнан оралған тілшіміз жалғастырсын. 3 қабатты 60 пәтерлік тұрғын үйдің қабырғасы күн санап көтеріліп келеді. Карантин кезінде тоқырап қалған құрылыс қазір жанданып, мердігер мекеме міндеттерін мерзімді аяқтау үшін барлық күшін жұмылдырып бағуда. Мұнда 2 ауысымда 50 адам еңбек етеді. Бұл пәтерлер ұзақ мерзімге жалға беріледі. Ауданда 2-3 бөлмелі пәтерге сұраныс жоғары, бірақ оның да берілу тәртібі бар. Аз қамтылған отбасылар, көп балалы отбасылар, бюджет қызметкерлері, жетім балдар деген сияқты әр санат бойынша кезек келіп тұрған тұрғындар алып отыр. Жеңілдетілген бағада жалға берілетін үй 2 бөлмелі үй шамамен 15 мың теңге, 3 бөлмелі үй айына шамамен 22-23 мың теңгедей 50 жылға беріледі. Құрманғазы ауданында пәтер кезегінде 900-ден астам отбасы тұр екен. Оның 600-ді енді 2 жылда баспаналы болады. Бұл жаңа отау құрған жастарды ауылға тұрақтандыру үшін қолға алынған шара. Алыс ауылдардағы тағы бір түйінді мәселе ауызсу болатын. Сегізкөлдің ортасында орналасқанымен Құрманғазы ауданындағы елді мекендер ауызсуды сағаттап қана алып келді. Енді аудан арқылы тартылып жатқан қиғаш маңғышлақ су тобына қосылудың сәті түскен. Бүгінде 14 шақырымдық су құбыры ауыл іргесіне жеткізілді. Диаметрі 400 мм құбырдың қуаты малға да жанға да толық жетеді. Қазіргі уақытта біздің Құрманғазы, Орлы, Нұржау, Дәшін, Қадырка, Жұмекен елді мекендеріне аталған су ағызғыдан су желісін қосу жұмыстары жүргізілуде. 9 километр су желісі тартылды, енді 5 километр жұмыстар қалып тұр. Бұйыртса, бұл жұмыстар жылдың аяғына дейін тапсырылатын болады. Жалпы аудан бойынша 6 әлеуметтік жоба жүзеге асып жатыр. Оның ішінде ауылішілік жол құрылысы, балабақша, аурухана да бар. Бұл жоба аясында 250 адам жұмыспен қамтылған. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахматуллин, хабар 24, Атырау. Жамбыл облысында білім күні жаңа мектеп пайдалануға берілді. Оқу ордасында 2 ауысымда 600 бала білім алады. Қазір Түрксіб ауылындағы 3 ауысымды мектеп мәселесі шешімін тапты. Жаңа мектеп, лингафон, мультимедиалық бөлмелер,
робототехника кабинеті, тігін, ағаш шеберханаларымен қамтылған. Биыл аймақта 258 мектептің оқушылары осындай қашықтан оқыту әдісімен білім алады. Ал Шалғай елді мекендердегі 180-ден астам білім ошағы дәстүрлі түрде жұмыс істейді. Қазір өңірде 21 білім нысанының құрылысы жүріп жатыр. Оның 13-ін биыл ашып пайдалануға беру жоспарда бар. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмәм. Сөз соңында санитарлық нормаларды сақтап, маска тағуды ұмытпаңыздар дейміз. Амандықта қайта жүздескенше.